көз үйде қыздың көз үйретеді. Сендер дұрыс деме айтасыңдар, бұлай сендер Алла Тағала маған айтты анақтын. Өмірлерің түнек болады деп айтты. Ал ана сөз мен айта алмаймын ғой қайдан тауып алған. Енді сонда соны айттырғаныңыз ғой, ол сөздік қорында жоқ қой. Осылай жоқ болып не бас жастар келіп отыр қазір. Сондықтан бізге қазір босаңсуға уақыт жинды не жоқ, босаң біз кешігіп келе жатырмыз. Қалайда алға ұмтылу керек. Енді мен жалпы мен бағдарды ғана айтып отырмын. Бұдан жалпы бағдар айтылып отыр ғой. Бірақ әркімге мен білмеймін сендердің іштеріңе кіріп шығып отқан жоқ мында. Әр қайсысы өзіне керек нәрсені алып тауып отыру керек. Өзін өзін алға түсір қамшылаңдар деген де. Алланың елшісіне де солай ескерткен. Босаңсаң беліңді қайттан бұл деген. Уахи тоқтап қалды деп тұрған жоқ, сен Алла тастаған жоқ деп. Сен жетім кезінде тауып алды ғой сені. Сен соны жақсартты ғой сен. Бұл саған сені байытты ғой Алла Тағала. Енді босаңсаң беліңді қайттың. Сондықтан әр қайсың іздену керек, алға жылжу керек. Ал енді мен араларында көп кім тоқтап қалғандарды мен өзі жақтырмаймын өзі. Қарасаң, анау бір жыл су сияқты өткенде бір ай бұрын көрген соғалпы, екінші ай көрсең соғалпы. Бұра қарасаң бәрі бір тақуа сияқты керемет, ол болмайды. Сондықтан бұдан не тұр? Әр қайсынан ізденістеріне бақылап отырмын. Мысалы мен игілікті жақсы бақылап отырмын. Басқа керемет намаз оқып жүргенін, мына арекеңнен гөрі басқа игілікті жақсы бақылап отырмын. Неге? Бұл ана басында әйтеуір бірдемені көрді шығарды. А, рас. Мен солай тәрбиеледім ғой. Көрінде көрінде. Сүйте-сүйте арасында хабар келе бастады. А, шабыр нелер шыға бастады. А, игілікте бір іздену бар деп. Қалғандары сол баяғы үн-түнсіз, үн-түнсіз. Кейбіреулер тіптен ренжейтіні. Жұрған алты айлы әпейден не болды, соның болды, жауып тұстады. Оған керек, ол сен, сен ол емес, оған. Құдай сағаны, деп тұрды. Сен тастаған жоқсын, Құдай сені тастап қой. Себебі алқа жылжу жоқ қой. Махаббат жоқ. Сол шығару, хабар келтіру, шындық келтірген тақуалар деген, шындық келтіру керек. Сөйтіп сол сен шындықты жұртқа келдірсең, Алла Тағала сенің өзіңе керекті шындықты саған көрсетіп отырады. Біреу арқылы білдіріп отырады. Міне осы жағынан сендер кем келесіңдер. Мен оқи берген не бар? Жоқ, сен сонан өтсең, сендегі тұрған құпияны біреу арқылы айтқызады, әйтеуір сенің соны түйін шешкізеді өзіңе. Сондықтан бұл әуелі қызмет жасау керек сөйтіп. Соған ықыласты болу керек. Қазір мен соны алақаным жайып отырамын да. Асылбек не қылдың, кім түсірдің, қалай қылдың. Бәрі көбісі соған ықылас жоқ. Өз ойлайды осылай бір жақсы болып кетемін деп. Жақсы болды, бірақ осы жерде қаласыңдар сол. Отырықшы бол. Қалай сол жерде неғындар, ертең сосын мен кезінде айттым ғой Бағдат, сен бармай ақ қойсың ертең. Ер, неге бармай ақ қой Меккеге? Балаңа айтқан, біреуге бере сал. Ертең бәріміз жинап барамыз деген кезде, сол кезде мен де қосылып бармаймын жоқ дедім өзі. Сен тізімге кірмей қалуың мүмкін деп. Мен сол заман келе жатырмын. Ертең біз Қытайға барып, Қытайда тұр, ертең құпия тау кеп деген Қытайда тұр. Барлық мемлекеттерде бар ол. Құпиялар бар. Сол құпияларын ашуымыз керек. Нұхтың кемесі араб елінде жатыр. Соны барып көрсетуіміз керек. Қазақ біз сол жерге апарғанбыз деп. Нұх сол мен Нұхтың кемесі қазақ елінде кеп тоқтаған. Ана жолдарды ашу керек. Солардың бәрін сендерге беріп отыр, а сендер қарасаң, ол байлық. Ол байлыққан ерден ұрпақтарыңа берілетін байлық. Алланың алдындағы сендерге беріп жатқан сый. А сендер әлі қалталарыңды ойлайсыңдар да? Ой, мен тағы жақсы машинам болса екен, үйім болса екен деп. Керек жоқ оның бәрі. Сен түсін, мен қуандым, Нұхтың несіне көлігіне мінесің деген. Онан артық маған керек жоқ деп. Болды. Сол сен сол мен сол көлігіме сол көлікке мінген арасы мен ана 4-ші планетаны көріп жүрген. Тіптен миғражға несіні алыстан көрсетті. Яссауи бабамыз Алла Тағаланың дәрғайында тұрып қатынасып жатқан Яссауи бабам. Екі арада не өтті деп белгі. Алла мен екі ортада екі нәрсе өтті. Яссауи бабам кесенесі тұр екен. Ал осыны өзің шеш деді. Анау Алланың ар жағында несі пердесі деп. Мынау. Сонда енді сол миғраждың несі ғой. Осындай осыны сен сондықтан сендерге осыны сондықтан құпияларды ашу керек мінекей. Соған тырысу керек, сол үшін қалай да мынау хабар келтіруге тырысу керек. Сендердің маңдай көздерің, бастарыңның, тілдеріңнің
Ona tazargandarı, koldarın tazargandarı son mağdaya göz arıqı, kabar arıqı, op omay, anıtta odur oldu. O bär bir nemez. Arıq, yani, köbinesinin arasında ben kosu batkan, şamalda olsa, bir dev olsun, demi olsun. Men de şıxarıp atım o. Ertin bir jağından o sabah olsun. Keşe pälen mınanda yedi. Bugün kanday bolıp degen salıstırsın bir yıldan kiyin. Al kur kazır sol mağdaya gözden kabar keltirmey. Ya osunday kabar men ülüs kosu ortağa. Kelip kelip ketip ol da dürüst. Bırak ol ertin osu ol şarbaşılık pen nemen kalasında da negizgi toptı endi jinaqtaymız. Ol negizgi top biz sol älemdar ulaytın. Musa paygambardın kay jetin tabatın ertin алымызда Шыңғыс хан бабамыздың Керей ханатымыз Жәнібек сұлтанның бастарын көріп шапрашының атын енді бұрынғыда жинадық жеті адам тасын өйтіп бүйтіп қостық тастап кетті ғой Жамбылда барды сол жерде құрмет қой Абылай хан атам сол құрмет тастап кетті ғой сол ана Қабанбай батырдың басына қатысты ғой Айболаттар кімдер құрмет қой ол деген ертең ақырет алдынан балдарының алдынан шығатын бәрін тастап кетті міне тастап кетті сол ал енді Yeni sendirgenge sonday kürmetke kalay ye boldı deken surat duatın bat sende. Kalay sonday kürmetke ye boldı deken. Ay endi alda sol kürmetke layık boluğa tırsında. Elde de sözlerinde katilip köp, elde de minizlerinde menmendik bar. Menmendik bar jerde ol kalganı menkü dürüs, men gana bilem deken ne, ol onda ol katilip de bar, kanca, aktalman künan da bar. Masakan bir-birimizge сынауымыз керек бір-бірімізді. Соған төзіміз керек. Сонан қайта біріне сынашы деп тұру керек. Сынағыңға қуану керек. А бізде кәрім бір айтсаң, шейх ете қалады да бірден қаша жүреді. Кетті ғой ана бағыда. Мен нем кетеді? Кетті өзінің тағдыры. Ертең бұл бір басқа жағынан келіп, бәрін таусылады жинағаның бәрі. Сосын қайда барады? Ол кезде қосылған кезде кеш болады. Маңдай өзіне ажырап қалады болды. Оны айтып, мен қайттан әкеп, мен оны жібе қоспаймын болды. Бір кеткендерің Меған қайттан кеп қосылам деп әуремей қойындар. Себебі неге ол қуып жете алмайсыңдар? Қуып жету ол мүмкін емес. Сондықтан кетпеуге тырысыңдар. Өзіміздің ортамызда қазіргі мына елдік келе жетіленіп жатқан Астана тобында бар кісі сол сұрақ қойып отыр. Мынау намаздың орындау рәкаттары жөнінде Құранда жазылмаған деп соны өзі ойларымызбен оқи берсек дегендей. Жоқ, оның айналып келгенде намаз туралы шында ең бізге бейімделген ол намаз оқу имам ағзам мен осы мына масхабшылардың соны дұрыс намаз оқу. Бес уақыт намаз. Енді оны қол шошайтып олам қарап сайдың. Бұл жерде бізде айырмашылық неде тұр? Нәпілде тұр. Нәпілде енді үйретін. Сосын азанда бар. Азанда кәз өзгерді. Азанда өзгерді, бірақ мен енді кімге берем деп іздеп жүрмін да. Оны көбінесе бұрын маған түскенде бірден тарата қоятын да бидіңдер деп. Енді қазір оны қойдым. Өзі бір белгісі келер, бол да болмайды да. Қазір азанда бір бөлекше ерекше мен шақырғанымды аңғарған адамдар болса, ол бөлек деп басқа іс бар амал. Ал енді намаз орындау деген әр адамның өзінің заманға сай намазы бар. Сол намаз орындауды сендердің әр біреуіңе жол жоба түсірем деген. Сондықтан біздің шариғатымыз шынмен жүру, бұның бәрі шариғат деген сенің амалдарың бәрі шын болу керек та. Осы өмірден көріп тұру керек та, шын болу керек. Намаз оқыдың ба, сен оның шыны қаяқта тұр. Шыны сенің тазалығыңда тұр намаз. Сен тазалығыңа жаның басшылан аяқ жүріп намаз оқының ол болмай. Ол шынға жатпайды. Сен киімің дұрыс болу керек. Енді сен намаз оқып жүрсің, сен боғауыз айтатын болсаң, шым шегетін болсаң, оның бәрі дұрыс емес. Сондықтан мен бір намаз оқуды қағида қойған өз бір жағынан дұрыс та, себебі соған байланысты сен ана әдебің дұрыс дейсің. Бірақ намаз орындау деген бар. Соны ескерту керек. Сен намаз оқыған, сен намаз орындау. Бірінші сенің намаз орындауың сол оған шүкірлік дейді. Шүкірлікті мен көруім керек. Ол шүкірлік қанағат тәубе осы сенің намаз орындауың. Осы үш нәрседен тұрады да намаз. Сол бірінші осы Абай атамыз соны айтқан ғой. Алла сені жаратқан махаббаттан сен де сен Алланың жанынан тәтті дейді. Неге олай айтқан? Алла сені махаббатпен жаратқан, сен мейірімділікпен, кешірімділікке жаратқан. Сен де сол енді сен жаныңдан артық кешірім деген да, жаннан тәтті. Сен жаныңды қи деген сол.
Сол үшін деген. Соғы махаббат деген сол. Мінекі, сосын айтады, адамзаттың бәрін сүй бауырым деп. Деген ғой. Енді ол Алла хақтың жолы деп онда айтқан. Адамзаттың бәрін сүй бауырым деп деген. Енді адамзаттың бәрін сүй бауырым деп деген, ол енді ол жоғарғы хал ол. Себебі енді ол жаратылысты сен сол ол үшін түсінуің керек те бәрін. Адамзаттың бәрі адамдан тараған. Яғни сен адам өзіңді адам екеніңді білетін болсаң, адамдыққа жетсең, сен ешқандай ұлтты жек көруге ең болмайды. Сонан көрінеді да. Кімде адамдық бар, ол ешқашан да ана орыс жаман кәрісін оны айтпайды ол. Соны айтты. Анау әйелдер бір-бірін әйелдерге, тек әйелдерге ол оны бермеген, әйелдерге ескерткен, әйелдер бір-бірін жамандамасын деген. Әйелдер егер де бір-бірін жамандамайтын болса, ол әйел болмысын алған. Яғни хауаналы. Ал әйелдер бірін-бірі түрікпен жамандайтын болса, оның өзі ана шайтандығы бар деген сөзді, ерлігі бар, шайтандығы бар. Ол адамдыққа өзі келмейді оны. Адамның жартысы ғой. Ал енді еркек, еркек адамдық болмысын тыңдау, ол адамзаттың бәрін сүю керек. Бұл жер планетаның Құдайдың бізге ортақ жаратқан екен, барлық Алланың мүлкі екен, осылай өзінің сол адамдар өзі болып қалыптасады солай көн. Енді хақтың жолы деп, әділеттің жолын сен деген, ол енді әділетті болу, енді ол екінің бірінің қолынан келе білмейтін істі ол. Әділеттінің. Енді сол әділеттілікті жеңілдетіп тұрғанда, сен әділеттілікті қалай сүргеніңді қайдан білеміз? Сенде әділеттілік бар ма, жоқ па? Маңдай көз арқылы білеміз. Міне? Сор маңдай болсаң, сенде әділеттілік жоқ. Маңдай көз арқылы сен жұртқа хабар келдіріп сені айтында, демек Алла сенің әділеттілігіңе беріп отыр. Сенің әділеттілігіңе маңдай көз деген сол. Кімде әділеттілік сол тегінде болса, оның маңдай көзі ашық болады. Міне? Ал кімде сондай өтірік өсек енді тағы мынандай нәрсе бар. Зинадан да ең ауыр нәрсе ол өсек. Өсек зинадан да. Мына отырған мына ды қадырып дегендерім өсекші бұлар. Экстремизм терең олар өсек терушілер. Тыңдап тек өсек деді не болады да? Олар ар жағына бармайды. Ең ауыр күнә зинадан да осы өсек. Сондықтан мына кімде сол өсек болатын болса, оның ешқандай да маңдай көзі ашылуы мүмкін емес, ол хабар келтіре алмайды. Өсектің абай болу керек, тілден абай болу керек. Неге басқа бәлен тоғызы тілден кіреді дейді? Неге айтады оны? Біздің соны абай атамыз бірақ сөзбен ескеріміз. Кісілігіне қарап сөз алма, сөзіне қарап кісілігін ал дегенде. Оны айтқан ғұламахи деп есеуін айтқан. Ғұлама есеуі айтып кетті дегенде дана. Сонда адамда тоғыз түрлі кісілік болады. Тоғыз түрлі кісілік болады. Сол тоғыз түрлі кісілікпен сөзін байланысы. Сондықтан 90 ауыз сөзін тоқтайтын дейді. Бәріміз тоғыз деп тіреледі. Тоғыз заман, мына маңдайдың өзі тоғыз түйінге кеп тіреледі. Тоғыз түйін адамда сол түйіннің кісілігің сенің. Тоғыз кісілігің болады. Сондықтан ана кейбіреулердің кісілігі өсіп кеткен. Сондықтан қазір мен енді айта бермеймін, бұл жағынан қарағанда мені Алла тағала маған бала кезінен сөз зерттеу қабілетін берген де. Солай өстік. Ауылда өскеннен кейін сөз. Сосын келіп кейіннен болса Алматыға келгенде тіптен мен ренжитінім, бұлар я әзілді білмейді, я дұрыс сөз алмайды, бұл Алматының халқы қалай дейтін едім да. Әзілсің, сосын өзіңді қалыптасын, тез сөйлейсің, сөйтіп орыс мінез екен ғой. Ал қазақ мінез деген бір нәрсені астарлап айтып отырады ғой. Қандай кейде сол 15 жасар баланың 80-дегі шалға айтқан әңгімесі ырза боласың оны әзілмен, шал арқасынан қалып тұрады. Ал сондай болды неге? Ал қазір енді сол сөзді неғығаннан кейін сендердің әрбір шығарып жатқан сөздеріңнен көрініп тұрады. Мен әдейі көбісін кейде әдейі салып жіберемін. Халық та үйренсін деп. Сондықтан ертең халықтың арасында қазақ деген ертең ойнайтын небір кітабылар бар. Осы ана бір сөзді келесі тақырыпта енді сол сөзді айтамыз. Ол құпия сөз не ол? Ол кітап не деп мен әдейі күттім де біраз. Қайта-қайта сол сөзді мен өзім айтып жүрмін уағыздың арасында. Сол сөзден бәрін түзеуге болады. Бүкіл нәрсені
Сол бір ақ сөзбен сол намаз орындау деп тұр жаңа айтып отқан. Сондықтан намаз орындау деген енді намаз оқу бәрімізге бірдей. Оны сол Алла Тағаладан үкім берген сол бес уақыт намаздың ішінде таңдығымға берген, бесіндігімге берген, екіндіні кімге берген, ақшамды кімге берген, құтпанды кімге берген, бес осы пайғамбарға берген мен жазғанмын. Ата жол жазбасын тауып алды. Әр қазір біреу Қисаға берген, біреу Дәуітке берген, оның бәріне оған жоқ нәрсені бермеген. Бұл кісі рәкеттерін сұрап тұр сол. Ал енді бірақ нені берген Мұхаммед пайғамбар? Ол жұманы берген. Көрдің бе? Жұманы берген. Жұманы Мұхаммед пайғамбарымызға берген. Таза тұрсын. Оны міне осылай алдау болып шықты өзі. Алтыншы осы жұманы Мұхаммед пайғамбар азанды берген. Міне екеуін берген. Осы екеуімен берген. Енді ал ол рәкәт бәрі сол намаз оқудың ішіне, намаз орындаудың кірмейді. Намаз орындау деп айтпаңдар. Намаз орындау мынау қалай айтсаң, ол сәждең сен. Намаз орындау деген сенің сәждең. Мысалы, менің намазым орындау жасыма қазір қалай. Мен өзім намаз орындауым бар да. Мен намаз орындау, ол маған ғана берілген де. Мен оны жұртқа айта бермеймін мен. Негізгі намазым осы мінекей. Сендерге уағыз айтып, осы көріп маған мінекей намаз орындауым мен. Қалай да осы өзімнің көрген өмірден тәжірибемен бөлісу, осы менің намаз орындауым. Бұл менің намазым, бұны мен бұзуым болмайды. Күнделікті уағызым, насихатым, осы осылардың бәрі менің намаз орындауым. Ал менің дәретім, анау ненің бәрі намаз оқуыма кіреді. Ол намаз орындауыма кірмейді. Мен намаз оқуыма кіреді. Мен намаз оқуым үшін сол бұзылмасын деп, мен дәретім бәрін соған жататын. Киімім бәрі сол намаз оқуға кіреді. Ал мен намаз орындауым, мен ол қолыммен байланысты, қолысыммен. Естеріңде осы. Қолыңмен сен намаз оқымайсың ғой. Сосын енді намаз оқисың да, қолың талақаңын жаясың. Қарайсың қолыңа. Алла Тағала мына бел арқылы береді де, мына айтқан, сенің алақаның арқылы өтеді. Алақан арқылы өтеді. Сол алақаның тазалығы сенің намаз орындауыңның ісіңе, сәждеңе байланысты. Қазіргі мінекей Марван деп айтқан намаз орындау. Марванға берілді бас киім бәрі. Намаз оның. Алланың оған беріп тұрған мінекей. Мінекей қазір Гүлмерамда өз намаз пайда болды. Сондықтан әрқайсың өздерің сол ата жолына лайықты намаздарын тауып алыңдар. Өздерің намаздарың болсын әрқайсыңдар. Орындайтын намаздарың болсын. Сонымен байып сендердің ерешкілерің өздерің жалғыздықтан пайда болады. Ол жалғыздық. Атадан алтау, анадан төртеу туғаным деген осыған. Енді толық орындау деген бар. Намаз толық орындау. Ол біздің жолымызбен байланысты. Жолға шығу. Намазды толық орындау, ол бізге зираттауымыз, біздің осы, олардың бәрі сол толық орындауға кіреді. Оны әр қайсымыз өзінің шамамыз қарап орындаймыз да. Ол бәрімізге бірдей емес, әр қайсымыз шамамыз қарап. Әр қайсы себебі кеше сендер бекет атаның барысына ауырттым, мен барған жоқ. Сол сияқты мен барған жерім сендерге болған, әр кім сол өзіне толықтырады. Яғни жермен көкпен соны жалғануды біздің сол толық намаз орындау болып еді. Жердің екі ортасында арабтар істерді меңгеру, ол намаз орындау болады. Сол енді сол намаз орындап алып, біз жерге көкке жалғанамызды қалай ақылды намаз оқисың, намаз сүйіттім, сен сүйітіп аспанға қарап азан шақырасың, аспанға жібересің, көкке жалғанасың, жерге маңдайыңды тигізесің, сүйітіп сол намаз оқу арқылы жермен көкке жалғанатын сен өзің жоғаңды аласың. Толғамыз. Толық намаз деген сол аяқпенен басын масығын айтады. Кімде толық намаз бар қазір, маңдай көзден хабар келтіріп жатқандар намаздарын енді толықтырғандар болады. Бірақ ол енді болып кетті деген емес. Ол Құдайдың мүмкін сынау үшін беріп тұрған жер уақытша. Сонда Құдай өзі береді, өзі алады.